Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Соңғы кезде қоғамда денсаулық сақтау саласына қатысты сын көбейіп кетті. Әсіресе әлеуметтік желілерде медицина мамандарын жерден алып жерге салатындар жетерлік. Осыған байланысты бүгін құзырлы министрлік басшысы Елжан Біртанов тілшілердің басын қосып, қордаланып қалған мәселелерге қатысты жауап берді. Оның ішінде ана мен бала өлімінің төмендеуіне алдымен елдегі әлеуметтік жағдайдың әсері бар екен. Яғни бұл құбылыс біз сияқты орташа экономикалық дамушы мемлекеттердің бәріне тән дейді. Ал емханаларда ұзын сонар кезектің азаймауын жүктеменнің көптігімен түсіндірді. Әр дәрігерге тіркелген адамдар саны орташа стандарттан әлдеқайда асып кеткен. Ауылдық жерлерде жағдай тіптен мүшкіл. Өйткені халықтың жаппай қалаларға көшуіне байланысты ондағы ауруханаларды қажетті қаржымен және технологиямен қамтамасыз ету қиындап барады. Дәрігерлердің де шалғай ауылдарда жұмыс жасауға зауқы жоқ. Осы мақсатта мемлекеттік грантпен білім алғандар 3 жыл комиссия бекіткен жерде қызмет етуге міндеттелгелі отырып, бұған қоса әрине айлықтың төмен болу мәселесі де шешуші рөл атқарады. Әр медициналық мекеме қазір өзінің мүмкіндіктерімізді ашып жатырмыз. Заңды бойынша сондай құқық беріп жатырмыз. Айлықтың деңгейін өздері белгілейді. Әрине тез өзгеріп келе жатыр, жоғарып келе жатыр деген айтуға болмайды. Бірақтан көп жағдайда біз административтік шығыстарды қысқартып, көп ұйымдардың санын қысқартып, сол негізінде айлықтарын көбейту мүмкіндігі бар. Талдықорған түбіндегі емханада кезек күтіп тағаты таусылған тұрғындар бүгін өре түрегелді. Олар аудандағы емдеу мекемесінің әбден ескіргенін айтады. Тіпті шатқаяқтаған ғимарат бір күні құлап қалады дегеннен қорыққан дәрігерлер өзге өңірлерге үдере көшіп жатқан көрінеді. Осының кесірінен емханада ұзын сонар кезек түзілген. Ақ халаттыларға көрінуге келгендер маман таппай сабылып жүр. Ал денсаулық сақтау министрі емханаларда қордаланған бұл түйткілді жақында шешеміз деп отыр. Министрдің нені меңзегенін әріптесім Дастан Сейілханұлы айтып берсін. Іргесі сөгіліп қабырғасы қақ жарылған бұл емхана осыдан 60 жыл бұрын тұрғызылған. Салынғалы жөндеу көрмепті. Сөйте тұра ескірген емдеу мекемесіне төңіректегі тұрғындар тегіс ағылады. Тар дәлізге адам сыймай ұзын сонар кезек түзіледі. Қарбаластан әбден қажыған емделушілер қала билігінен жаңа емхана салып беруді талап етіп отыр. Коридорда жіпжіңішке ғананды тарда сыймай бала шаға деген битком болатынаныш. Сыймаймыз, очередь деген масқара. Ғимараттың ішін көріп тұрсыздар ғой, бәрі ескі. Сол үшін әкімшілікке осыған не меры принимать етсе екен деймін. Еркін ауылындағы шатқаяқтаған бұл ғимаратта білікті дәрігерлер де жұмыс істегілері келмейді. Өткен қыста емхананың пеші жарылып, күзетшісі күйіп қалған соң мұндағы мамандар өзге өңірлерге жаппай көше бастаған. Ал қалғандары сүреңсіз орында сапалы қызмет көрсету мүмкін емес дейді. Осындай жағдайда жұмыс жасап жатырмыз. Іші ескі ғой, иісі шығады. Өте жағдайымыз ауыр. Денсаулық сақтау министрлігі өңірдегі мұндай жағдайдан хабардар. Олар емханадағы кезек мәселесін және маман тапшылығын жою үшін отбасылық емдеу орталықтарын салып жатыр. Қазірдің өзінде Астанада мұндай 3 кіші емхана ашылған. Екі терапевтік маманмен және екі педиатрлық маманмен қабылданып көмек көрсетілуде. Маман тапшылығы жоқ па? Маман тапшылығы жоқ. Қазіргі уақытта кезекке тұру, қабылдау мәселесіне ешқандай қиындықтар жоқ. Көп қабатты тұрғын үйдің түбінен ашылған бұл орталыққа 8000-нан аса адам тіркелген. Барлығы жақын маңда тұрады. Келушілер кезекке рет-ретімен жазылып, дәрігерлерге уақытылы көрінеді. Біздер үшін өте ыңғайлы. Біз астынан түсеміз де үйіміз үстінде тұрамыз, астына келеміз, қараламыз. Бала шағаларымыз да осы жерде қаралады. Очередь жоқ. Дәрігер қабылдады. Беретін емшарасын беріп, қазір бір 15 минуттан қайтадан қан қысымын өлшеу үшін отырмын. Жауапты министрлік отбасылық емдеу орталықтарын салудан бөлек дәрігерлердің жалақысын көтеру мәселесіне де ерекше мән беріп отыр. Ведомство басшысы Елжан Біртанов келесі жылдан бастап бірінші кезекте учаскелік дәрігерлер мен медбикелердің жалақысы 20%-ға көбейетінін айтты. Қазіргі күнде біз жылдан жыл осы кадр тапшылығын төмендетіп жатырмыз, бірақтан шынын айту керек, қазір жергілікті деңгейде немесе әсіресе ауыл деңгейде кадрлар жетіспейді. Осы мәселені шешу үшін біріншіден біз жергілікті
атқару органдардың нәтижесі негізінде түрлі-түрлі материалдық қолдау беріп жатырмыз. Министрдің сөзінше, олар дайындап жатқан жаңа жүйе дәрігерлердің жүктемесін де азайтуға септігін тигізеді. Жоспар бойынша әуелі сұранысқа ие мамандарға басымдық беріледі, ал науқастары сирек қаралатын дәрігерлер бірден қысқартылады. Сол кезде ведомство басшысы кезек күткен адамдар саны да анағұрлым азаяды дегенге кәміл сеніп отыр. Дастан Сейілханұлы, Ермек Кеншімбек, хабар 24, Астана. Отандық медицинаның сапасы қандай? Бүгінде осы мәселе төңірегінде сауал көп. Ең алдымен халық денсаулық мекемелерінде қызмет көрсету деңгейінің жақсарғанын қалайды. Сала мамандары болса, тұрғындардың жылына бір рет тексеруден өтіп, өз денсаулығына мұқият болу қажеттігін айтады. Ал кей жерлестеріміздің бірқатары бас ауырып, балтыры сыздай қалса, шетел асып дәрігер іздеп кететіні бар. Денсаулық сақтау саласындағы ахуал жайында депутаттар не дейді? Олар өзін кімге сеніп тапсырады? Тыңдап көрейік. Әрине, наразылық көп. Менде, бірақ енді кез келген кезде, кішкене, суық тиіп қалған кезде шетелге бара алмайсың ғой, иә. Өзімнің, иә, дәрігер өзіміздің дәрігерлігіне барамыз, бірақ бұл жерде мен өзім білетін, өзім бұрыннан былай танитын, былай өзім сенетін дәрігерлерге ғана бара аламын. Көңілім толады, көңілім толмайды деп айту қиын. Әр адам ол жеке мінез. Бірақ жалпы денсаулық сақтау жүйесі жақсы деңгейде деп мен айта аламын. Тек қана ол жүйені, ол саланы дамытатын механизмдер әлі толық өзінің күшіне жетпей жатыр. Кәсіби дайындықты әрине күшейту керек. Дертіне дауа іздеп шетел жағалаған жерлестеріміздің Қазақстанда ем алуына не кедергі? Бұл мәселе Оңтүстік Корея астанасы Сеулде өткен семинарда кеңінен талқыланды. Халықаралық форумға денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері мен Корея маңдайалды клиникаларының дәрігерлері қатысты. Кейбір деректерге қарағанда, қазақстандықтар шетелден ем алу үшін жылына 1 миллиард доллар көлемінде қаржы жұмсайды. Ал науқастардың көбі дәл осы Оңтүстік Корея мен Түркия елдерін таңдаса керекті. Отандық мамандар бізде де медицина саласының инфрақұрылымын жаңғырту қолға алынғанын айтып отыр. Осы мақсатта инвестиция тарту мәселесі жіті назарға алынған. Сондай-ақ медицинасы озық өркениетті елдердің тәжірибесін игеріліп, менеджментті дамытуға басымдық берілген. Түйіні тарқамаған мәселелердің бүге-шүгесі қараша айында Қазақстанда өтетін халықаралық форумда талқыланбақ. Могу сказать, допустим, что да, имеет сложности. Кореялық дәрігерлердің Қазақстанда жұмыс істеуіне рұқсат ететін құжаттарды рәсімдеу жағынан біршама қиындықтар бар. Бірақ министрлік білікті дәрігерлердің елімізде еңбек етуіне бөгет болатын кедергілерді азайту мақсатында тиісті шаруаларды атқарып жатыр. Были презентованы проекты в сфере здравоохранения. Денсаулық сақтау саласына қатысты бірнеше жоба таныстырылды. Солардың бірі Қарағандыдағы 300 адамға арналған көпсалалы аурухананың құрылысымен пайдалануға берілуі. Бұл ретте Қызылордадағы чекап орталықта жан-жақты пысықталды. Осы чекап орталығын алдағы уақытта толықтай IT жүйемен басқару жоспарланып отыр. Бас Қазақстан облысында жыл басынан бері санитарлық авиация қызметі аудан ауылдардағы 200-дей сырқатқа жедел медициналық жәрдем көрсеткен. Соның ішінде 46 мәрте әуе көлігімен Шалғай елді мекенге ұшып барған. Ал биылдан бастап дәрігерлер шұғыл шақыртуларға медициналық құралдармен жабдықталған арнайы тікұшақпен жетуде. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Орынгүл Кенжеғалиева Казталов ауданына қарасты Қарузен ауылының тұрғыны. Айы күні жеткен жүкті әйелді дәрігерлер 25 тамыз күні операция жасап босандырып алады. Алайда отаның орны асқынып, ананың өміріне қатер төнеді. Қаладан барған хирургтер сырқатты облыстық ауруханаға жедел жеткізіпті. 11 күн бос өзім баламды көрген жоқпын. Сол ауылдан босандырып алып, тез жолмен келдім. Қайтадан болды операция. Айтып бәрі де артта қалды. Бәрі де жақсы өтті, сәтті өтті. Енді дәрігерлерге көп-көп рахмет айтамын. Дәрігерлер Орынгүлдің денсаулығы қазір тәуір дейді. Сырқат бүгін ертең ауруханадан шығады. Өз үйіне оралып, әлі көрмеген сәбиін құшағына алғанша асық. В районах нету специалистов, профильных специалистов. Ауылдық жерлерде білікті мамандар тапшы. Қажетті медициналық жабдықтар да жетіспейді.
Тіпті операция жасағанның өзінде содан кейін айрықша күтім қажет. Сол себепті санитарлық авиацияның қызметі халыққа аса керек деп санаймын. Шақырту жиі түседі. Айына 8-9 рет шығып тұрамыз. Жыл басынан бері санитарлық авиация қызметіне алыс ауылдардан 200-дей шақырту түсіпті. Оның 46-сына дәрігерлер әуе көлігімен ұшса, қалғанына реанимобильмен барған. Білікті мамандар сырқатқа жедел жету үшін кез келген уақытта атқа қонуға әзір. Дәл қазір санитарлық авиация қызметінің білікті мамандардан құрылған бригадасы шұғыл шақырту бойынша аттанып бара жатыр. Олардың бұл жолғы бағыты облыс орталығынан 500 шақырым қашықтықта орналасқан Жәнібек ауданы. Ол жақтағы ауыр халдегі науқас кешкісін облыс орталығына жеткізілмек. Алыс ауылдарға Ан-2 ұшағы әуеге көтерілсе, радиусы 250 шақырым қашықтағы шақыртуларға еврокоптер қолданылады. Биыл берілген тікұшақтың бортында қажетті құралдар орнатылған. Вертолет еврокоптер 145. Еврокоптер 145 қажетті медициналық модульмен жабдықталған, бірақ жанармай қоры өлшеулі болғандықтан онымен алыс аудандарға ұша алмаймыз. Жалпы санитарлық авиация тек төтенше жағдайларда сырқаттың өміріне қауіп төніп тұрғанда ғана шақыртылады. Өйткені тым қымбатқа түседі. Тікұшақты қолданудың сағаты 9000 теңге тұрса, ұшақтың құны одан екі есе арзандау. Әуе көлігіне қажетті қаржы денсаулық сақтау министрлігінен бөлінеді. Бұл жерде санитарлық авиация қызметі мемлекеттің басты байлығы адам деген ұстанымға негізделген, дейді мамандар. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Ауған телеграф агенттігі елдегі сауаттылық деңгейі туралы мәліметті жариялады. Ресми дерекке сүйенсек, жасы 15-тен асқан ел азаматтарының 69% әріп танымайтын көрінеді. Бұл туралы Кабулда халықаралық сауаттылық күніне орай өткен шарада айтылды. ЮНЕСКО-ның дерегі бойынша Ауғанстандағы ер адамдардың 55%, ал әйел адамдардың 83% мүлде сауат ашпаған. Кең етек жайған сауатсыздық мемлекеттің дамуын тежеп отыр, дейді ел премьер-министрі Абдулла Абдулла. Ол өз сөзінде білім беру бағдарламаларын жіті қадағалап, сауатсыздықпен күрестің маңыздылығын тілге тиек етті. Осы ауған әйелдерінің мәселесі бүгін Астанада да кеңінен талқыланды. Өңірлік конференцияда түйткілді тақырып тереңінен қозғалып, тығырықтан шығудың жолдары қарастырылды. Толығырақ келесі бейне материалдан көрейік. Әйел адам отбасы ошақ қасынан ұзап шықпауы тиіс. Өкінішке орай Ауғанстан азаматтарының басым бөлігі осындай көзқарасты ұстанады. Ел халқының 48.8% нәзік жандылар құраса, олардың тек 12% ғана кітап оқып жазалады екен. Әрине, мұндай деректерді 21-ші ғасырда айтудың өзі ұят. Соғыстан көз ашпаған елдің азаматшаларына Қазақстан тарапы қолдау көрсетіп, білім гранттарын бөлу үшін 50 миллион ақш доллары көлемінде қаржы қарастырды. То, что делает Нурсултан Абишевич, это невероятное. Нұрсұлтан Назарбаевтың жасап жатқан жобасы өте керемет. Қазақстан тарапы Орталық Азиядағы елдерге әрдайым қолдау көрсетіп келеді. Қазір ауған жастары қазақ жерінде журналистика, құқық, инженер, мұғалім және медицина бағыты бойынша білім алуда. Сондай-ақ бұл жастарға Түркия, Пәкістан, Үндістан және Ресей елдерде грант бөлуді бастады. Алайда жоғары білімі бар азаматшалар елге оралғаннан кейін жұмыссыздық мәселесіне тап болады. Әлемдегі ең кедей елдердің бірі саналатын Ауғанстанда нәзік жандылар үшін қолға бір күрек табу қиын жағдай. Аймақтық конференцияға қатысушылардың айтуынша, осы мәселенің шешімін табу үшін әйелдер кәсіпкерлігін дамыту керек. Біз әйелдер қауымына мүмкіндік беруіміз керек. Олар кез келген саланы меңгеріп, жоғары деңгейде жұмыс істей алатынын көрсетуі тиіс. Осы сөзіме өзімді дәлел ретінде айталам. Кезінде мен де шағын кәсіппен айналысқан едім. Маған билік өкілдері сенім артты. Соның арқасында осындай дәрежеге жеттім. Былтыр әйелдер өмірі үшін ең қолайлы және қолайсыз елдердің рейтингісі жарияланды. Үздіктер қатарында Исландия, Норвегия және Швейцария көш бастады. Ал керісінше нәзік жандылар үшін қолайсыз мемлекеттер тізімінде Йемен, Ауғанстан және Сирия бар. Енді бүгінгі жиын қорытындысы бойынша Ауғанстан әйелдерінің құқықтары мен мүмкіндіктерін дамыту бағытындағы астаналық декларация қабылданды. Бұл құжат арулардың білім алып, заман ағымына сай алға қадам басуына мүмкіндік бермек. Айнұр Ақылбайқызы, Аят Дүйсенбаев, хабар 24, Астана. Ауғанстанның бейбіт елге айналуына Қазақстан да ерекше мүдделі.
Бүгін Елордадағы аймақтық конференцияға келген Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері осындай пікір айтты. Конференцияға сондай-ақ парламент сенаты, халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева да қатысты. Айта кетейік, Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде төрағалық етуі барысында 8 жыл ішінде алғаш рет кеңес мүшелерінің Ауғанстанға іссапары ұйымдастырылып отыр. Сонымен қатар Қазақстан ауған еліне әрдайым гуманитарлық қолдау көрсетіп келеді. Әлеуметтік нысандар құрылысында біршама көмек берілген. Ал 2010 жылдан бастап ауған азаматтарының білім алуына 1000 грант бөлінді. Организовали такую красивую, хорошую конференцию. Бүгін нәтижелі конференция ұйымдастырылды деп ойлаймын. Еуродақ тарапынан да қосымша қаржыландыру жұмыстары ары қарай жалғаса бермек. Алдағы уақытта Еуродақ Қазақстан және Өзбекстан арасында құны 2 миллион евро болатын жобаны қолға алмақпыз. Бағдарлама Ауғанстан елінің қыздары мен әйелдерін оқытуға бағытталмақ. Ал Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданына қарасты Тұзды ауылының оқушылары ескі әкімшілік ғимаратында оқуға мәжбүр. Себебі мектептегі күрделі жөндеу жұмыстары әлі күнге аяқталмаған. Аудандық білім бөлімдегілер тендердің кеш өткізілгенін айтып ақталып отыр. Ал ата-аналар болса, есік терезесі аңғал-саңғал ғимаратта оқып жатқан балаларын күн күрт суытса қайда апаратынын білмейді. Бөлмелері қуықтай мына ескі әкімшілік ғимаратында қазір 144 бала білім алып жатыр. Ұзақ жыл бойы бос тұрған нысанды ұстаздар мен ата-аналар оқу жылының басталуына санаулы күндер қалғанда жуып тазалап алған. Ғимарат жергілікті кәсіпкердің бірінің меншігінде екен. Оқушылар мен мұғалімдердің барар жері болмаған соң көмек ретінде уақытша пайдалануға берген. Бұл мектеп суық, тар. Бұрынғы мектебімізде физкультура жері болған, бұл жерде жоқ. Бұл жерде балалар сыймайды. Тезірек мектебімізді ремонттап берсінші. Іргетасы сонау 70-ші жылдары қаланған ауыл мектебіне күрделі жөндеу жүргізіледі дегенде ата-аналардың қуанғаны рас. Алайда тендер тым кеш өткізілген. Осылайша құрылыс жұмыстары қаржы тапшылығынан тек тамыз айында басталыпты. Бірінші басқа келгенде дайындық іштеме болған жоқ. Подготовка болады деді. Біз өзіміз 15 күн дайындаймыз деді. Жарайды деді. Оған да келсін. Енді оған подготовка түрімізді мектеп мынадай болғаны ешқандай подготовка болған жоқ. Ертерек ойлау керек еді мысалы. Ауылдағы мектептің бүгінгі сиқы мынау. Құрылыс жұмыстарының тек 30% ғана аяқталған. Жұмыскерлер ғимараттың шатырын жауып үлгермегендіктен жаңбыр суы ішке кіріпті. Терезе құбырлары да әлі салынбаған. Аудандық білім бөлімінің басшысы құрылысты бір айда аяқтаймыз деп отыр. Бірақ жұмыс шаш етектен. Жобалық сметалық құжаттар бойынша біз жаңағыдай 200 миллион теңге сұраған болатын. Бірақ жаңағыдай нақты 7 миллион теңге бөлінген болатын. Сол жаңа 7 миллионға біз ішінен нақты керекті жұмыстарды алып, соны жаңағыда өткізіп отырмыз қазір. Қалған жұмыстарды келесі жылға тағы да қосымша сұраймыз. Қазір құрылыс басында мектептің директоры мен ұстаздары да жүр. Олар асарлатып құрылысшыларға барынша көмек көрсетуде. Күн суытқанша көшіп алуға күш салып жатыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Қайта жаңғыртудан өткен Семей әуежайы ұшып қону жолағын іске қосты. Бұрын 2,5 шақырым болған жолақ толығымен монолиттік бетоннан құйылып, ұзындығы 3 шақырымнан асты. Ені 45 метр. Мұнан басқа барлық инженерлік инфрақұрылым, аэровокзал ғимараты түгелмен қайта жарақтанбақ. Мамандар бұл халықаралық азаматтық авиация ұйымының талаптарына сай екенін айтады. 30 жылдан бері жөндеу көрмеген кешенді күрделі жөндеуге Нұрлы жол бағдарламасы бойынша мемлекет қазынасынан 10 миллиард 400 миллион теңге бөлініп, жұмыстар 2016 жылдың соңында басталған еді. Жыл соңына дейін қалған жобаны толық аяқтау көзделіп отыр. В данный момент в основном работы завершены. Қазір негізгі жұмыстар аяқталды. Абаттандыру, көгалдандыру және әуе вокзалын күрделі жөндеу жүріп жатыр. Ұшып қону жолағы да ұшақтар қабылдауға дайын. 42-тің 2-сінен бастап алғашқы әуе рейстерін қабылдап жатырмыз. Болашақта өз еліміз ғана емес, Түркия, Еуропа сияқты алыс жақын шетелдерге де жаңа бағыттар ашылады деген сенімдеміз. Ал Алматыда миграциялық халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Шетелдік жұмысшылар жиі келетін қала үшін бұл маңызды жаңалық. Мысалы, жыл басынан бері шаһарда көші-қон бағыты бойынша 50 мыңнан аса қызмет көрсетілген. Енді еңбек мигранттары бір терезе қағидасы бойынша қажетті қызмет түрлерін ала алады.
Бұл жұмыс берушілер үшін де қолайлы. Сонымен қатар, сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға да мүмкіндік береді. Әзірге орталық Түрксіб, Алатау, Алмалы және Жетісу аудандарында қызмет етеді. Алдағы уақытта Наурызбай ауданында миграциялық халыққа қызмет көрсету орталығының екінші бөлімшесін ашу жоспарланып отыр. Бұрын мигранттар бірінші салық мәселесін шешу үшін, болмаса ЖСН алу үшін, медицина анықтамалы үшін бірнеше жерге барып жүретін. Және 5-6 күнді алатын. Ал енді мына орталық ашылғалы мұндай жүгіріс болмайды. 5-ші қыркүйек Қазақстан халқының тілдері күні мерекесіне орай Талдықорғанда тіл бірліктің бесігі атты облыстық форум өтті. Шара барысында өңірдегі 2011-2019 жылдарға арналған мемлекеттік тілдің қолданылу және дамыту аясын кеңейту мемлекеттік бағдарламасына сәйкес тіл айлығы аясында өткен түрлі байқаулар қорытындыланып, жеңімпаздар марапатталды. Алматы облысындағы тілшіміз Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Осы ата мекен алтын бесіктеріңде ерікті ұл, көрікті қыз тәрбиелеп өсіріңдер. Тіл бірліктің бесігі атты облыстық форумды Ақсу ауданындағы Ақсу халық театрының әртістері театрландырылған қойылыммен ашып берді. Онда ұшқан құстың қанаты талып, жүгірген аңның тұяғы тозатын ұланғайыр даламызды ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғаған батыр бабаларымыздың ерлігі сахналанды. Қойылым аяқтала салысымен тіл айлығы аясында өткен түрлі байқаулардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері марапатталды. Алматы облысында бір ай көлемінде тіл айлығы жарияланған болатын. Сол айлықтың аясында көптеген байқаулар, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту тұрғысында шаралар өткізілді. Бүгінгі Қазақстан халқы тілдерінің мерекесі күні баршамызға құтты болсын. Алматы облысында тіл айлығы барысында тіл парасат байқауымен қатар тіл шебері, славян жазулары, латын әліпбиінде эссе жазу және көркемсөз оқу шеберлерінің байқауы ұйымдастырылды. Ақиық ақын Жұмекен Нәжімеденовтің өлеңдерін нақышына келтіре оқитын Александра Михеева бүгін тіл парасат байқауының жеңімпазы атанды. Ол тұсаукесер, диалог құру, эссе жазу, өз өнерін көрсету сияқты 4 кезең бойынша өтті. Өте жақсы, әрине үйдегілердің бәрі қуанып жатыр. Өзім бас жүлде алам деп ойламадым, себебі қарсыластарым мықты, ешқандай бір мүмкіндік болмайды деп ойладым. Жүрегім өз қазақ тілі деп соғады, қазақ деп соғады. Өткен жылы елімізде 5-ші қыркүйек Қазақстан халқы тілдерінің күні болып белгіленді. Әрине тіл мерекесін атап өту үшін бұл күн тегіннен тегін таңдалған жоқ. 1872 жылы 5-ші қыркүйекте қазақ тіл білімі ғылымының атасы, көрнекті әдебиет зерттеушісі Ахмет Байтұрсынов дүниеге келді. Бұл салада атқарылатын жұмыстардың ауқымы өте кең. Енді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ тілін латын графикасына көшіру мәселесіне айрықша басымдық беріледі, деді облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысы Айдар Башбаев. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, Хабар 24. Азия ойындарындағы Қазақстан ұлттық құрамасының сәтсіздігі ең алдымен аса ауыр салмақтағы боксшылар мен зілтеміршілердің құрлықтық додаға қатыспауымен байланысты. Сондай-ақ жекелеген спорт түрлеріндегі төрешілердің әділетсіздігі де алтын санына әсер етті. Бүгін мәдениет және спорт министрі осылай деп мәлімдеді. Арыстанбек Мұхамедиұлының айтуынша, жауапты министрлік енді төрешілер корпусындағы қазақстандық әділ қазылардың санын арттыру бойынша жұмыс істейді. Сондай-ақ бокстан ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжанов та қазақстандық боксшылардың не себепті алтынға қол жеткізе алмағанын түсіндіріп берді. Айта кетейік, Азиядаға қатысқан 7 былғары қолғап шеберінің тек екеуі ғана финалға шыққан болатын. Өкінішке қарай Әбілхан Аманқұл да Асланбек Шымбергенов те жеңіс тұғырына көтеріле алмады. Әрбір жігіттің ақырына дейін секунд, әр раундтың секундына дейін бұлай жеңісті қолдан бермей бар күшін бергеніне мен өзім ризамын. Финалдық кездесулерде де қалай жеңесің? Төреші саған бокстастырмаса, сені тоқтатып атса, саған ескерту беріп атса, ол айтуға оңайды сыртта отырып. Осының ішінде немесе телевизордан көрсе, сол жаңағы кемшілік іздегендер басқаша сөйлейтін еді деп ойлаймын.
Қырғыз елінде өтіп жатқан көшпенділер ойындарының кезекті жарыс күні біздің спортшылар түрлі дәрежедегі 13 жүлде өтіп алды. Соның екеуі алтын медаль. Қос алтынды қазақ күресінің балуандары еншілет. Жалпы командалық есепте Қазақстан 9 алтын, 9 күміс, 14 қола мен 3-ші орынға жайғасты. Шолпан атадағы көшпенділер ойындарының 3-ші жарыс күні қазақ күресінің мықтылары анықталды. Дүниежүзілік қазақ күресі федерациясы мен біріккен күрес әлемі ұйытқы болған бозгілем бәсекесіне 23 елден балуандар келді. Білекті жігіттер 70-90 және аса ауыр салмақта белдесті. Қазақ елінің намысын Әбілқайыр Мәуленов пен Ерсұлтан Мұзафаров және Нұрдәулет Жарылғапов қорғады. Біздің балуандар екі салмақта бас жүлде иеленді. 70 келідегі Әбілқайыр Мәуленов пен 90 келі салмақтағы Ерсұлтан Мұзафаров көшпенділер ойындарының чемпионы атанса, Нұрдәулет Жарылғапов қола жүлдеге қол созды. Қазір мына қазақ күресінің балуандары қай елде болса да осы Азия мен Еуропада өте жақсы дамыватыр деп айтуға болады. Біздің мына федерацияда 50 елдің мемлекеттері балуандардың бәрі әзір қазақ балуандары мен моңғол балуандары мен өзбек осы қырғыз балуандары мен бірдей өнер көрсетіп жүр. Ертең Астана аренада Қазақстан мен Грузия құрамалары арасында УЕФА Ұлттар Лигасының алғашқы ойыны өтеді. Құрлықтағы су жаңа ресми турнирде 2020 жылғы Еуропа чемпионатының жолдамалары да сарапқа салынады. Владимир Вайстен тәлім алатын грузиндер Қазақстанмен болатын ойынға дайындықтарын Тбилисиде пысықтады. Бас бапкер Ұлттар Лигасы аясындағы кездесуге 22 футболшыны шақырыпты. Бұл тізімде жарақатына байланысты жартылай қорғаушы Ананидзе мен қақпашы Макаридзе жоқ. Грэплингтен Астанада өтетін әлем чемпионатына 200-ден аса қазақстандық спортшы қатысады. Бұл өзіндік рекорд болып саналады. Елордадағы сайысқа 20 елден 800-ге жуық жекпе-жек шебері келді. Қазір спортшылар Астанада соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Әлем чемпионаты ертең басталады және 4 күнге созылады. Қазақстан әлемдік додада жалпы командалық бірінші орын алуды көздеп отыр. DMZ Тур халықаралық жарысында қазақстандық велошабандоздар үздік нәтиже көрсетті. Еліміздің жастар құрама командасы сапында Глеб Брусенский, Даниил Пронский және Евгений Федоров жүлдері орыннан көрінді. Қазақстан велоспортшылары жекелей және командалық сында топ жарды. Спортшыларымызға жанкер болған Владислав Цойдың бейне материалына назар салайық. DMZ бұл қос Корея мемлекеттері арасындағы біріккен қауіпсіздік аймақ. Осы жерден Солтүстік Кореяға дейін небәрі 13 шақырым. DMZ турының мәресі дәл мына жерде белгіленген. Биыл осы халықаралық жарыс 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Және қос ел басшылары кездесуінің нәтижесінде бұл байрақты бәсекелер ең қауіпсіз болып танылды. Корей түбегіндегі соғыс ресми түрде әлі аяқталған жоқ. Сондықтан жарыста барлық қауіпсіздік шаралар сақталды. Велосипед жолдарын полицейлер мен әскери қызметкерлер күзетті. Өткен жылға дейін жарысымыз шиеленісті жағдайда өтті. Оған Корея түбегіндегі ядролық қару проблемасы себеп болды. Бірақ биыл Солтүстік және Оңтүстік Корея, ақш арасындағы сәтті келіссөздердің арқасында турды қолайлы жағдайда өткіздік. Әлемнің әр түкпірінен көптеген командалар қатысты. Біз соны мақтан тұтамыз. DMZ турының бірнеше кезеңінде қазақстандық команда жеңіске жетті. Медеу мен Шымбұлақта шыңдалған жігіттер жарыста нағыз бабында екендіктерін паш етті. Евгений Федоров 3-ші орыннан көрініп, жарыстардағы үздік нәтижесіне қол жеткізді. Я уже занимаюсь 7 лет велоспортом. Мен велоспортпен 7 жылдан бері шұғылданамын. Қазақстан құрама командасына енгеніме 2 жыл болды. Кореяның таулары Талғорған тауларына ұқсайды. Жолдары да бірдей. DMZ турында Қазақстанның жастар құрамасы үздік нәтиже көрсетті. Бұған дейін спортшыларымыз жүлделі орындарға жақындай алған жоқ. Енді велошабандоздар Австриядағы әлем біріншілігінде жүлде алуды көздейді. Хорошо помогают старшие с велосипедами, с инвентарем. Бізге Қазақстан құрамасы, Астана Протим командасы және Олимпиада ізбасарларын дайындау орталығы көп көмектеседі. Олардан велосипедтер және құрал сайман аламыз. Алдағы уақытта жүлде алуға үмітіміз бар. Велоспорттан Қазақстан жастар құрамасы енді Олимпиада мен әлем біріншілігіне дайындалады. Оқу-жаттығу жиындары Алматы облысы Текелі қаласында өтеді.
Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, арнай эфирінде амандықта қайта жүздескенше.